Шахмат ойдың шапшандығын жетілдіретін ойын. Қарағандыда жылдам шахматтан турнир аяқталды. Марапаттау рәсіміне біздің сүрлім тобы да қатысып қайтты. Нұркен Әбдіров атындағы спорт сарайында 15-ші және 20-шы қазан аралығында жылдам шахматтан рапид пен блицтен Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Жарысқа Қазақстанның барлық өңір спортшылары қатысты. Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасының командалық чемпионаты өтті және жекелей чемпионаты блиц пен рапидтен. Ересектер, әйелдер арасында мәрі өтіп отырады. Чемпионаттарымыз міндетті түрде. Өйткені Азияға әлем чемпионатына баратын балалардың реттеуі осы әлем чемпионаттардан өтеді. Бұл чемпионаттар жыл сайын өтеді. Қатысушылардың жасы 6-дан 18 жасқа дейін. Сонымен қатар ересектер арасында да жеке жарыстар өтеді дейді Дастан. Бапкердің айтуынша, республикалық жарыста бірінші және екінші орын алған ойыншы Азия чемпионаты мен әлем чемпионатына іріктеуге жолдама алады. Чемпионатымыз өте тартысты өтті. Балаларымыз әлем чемпиондары, Азия чемпиондары жалпы өте мықты состав болды. Жақсы іріктеу өтті. Балаларымыз бірінші екінші орын алған балаларымыз командада және жекелейді Қазақстан Республикасының құрамасына кіреді. Ары қарай халықаралық жарыстарда әлем, Азия чемпионаттарында Қазақстанның намысын қорғайтын болады. Еркеғали Бекболат, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.